Бас әскери прокуратура органдарының жеке құрамын аттестаттау аяқталды. Бұл сыннан бас әскери прокурор мен оның екі орынбасары сүрінбей өткен. Тиісті аттестациялық комиссияларда сынақ тапсыратын қызметкерлер үш дәрежеге бөлінген. Жалпы бас әскери прокуратура бойынша аймақтық және гарнизондық құрылымдардан 158 қызметкер қатысқан. Оның 33-і атқаратын қызметіне сай танылып, лауазымын жоғарылатуға ұсынылған. 116-сы бұрынғы орындарын сақтап қалған. Ал 6 әскери прокурордың қызметі төмендеген, біреу басқа лауазымға ауыстырылған. Тек 2 қызметкер аттестаттаудан өте алмай, прокуратура органдарынан аластатылды. Бас әскери прокуратураның негізгі бөлімшелерінің 8 басшысы 20 аймақтық және гарнизондық әскери прокурорлар сынынан өтті. Орталық аттестациялық комиссияның шешімімен бас әскери прокуратураның бөлімшелерінің 2 басшысы және 1 аймақтық әскери прокурор атқаратын лауазымына сәйкес келеді деп танылып, кадр резервіне қабылдау үшін немесе жоғары тұрған лауазымға жылжытуға ұсынылды. Бір гарнизондық әскери прокурор атқаратын лауазымына сәйкес келмейді деп танылып, лауазымын төмендетуге ұсынылды. Ал қалған 24 қызметкер атқаратын лауазымына сәйкес келеді деп танылды.